тіпті шетелден қонақтар келіп жатыр. Дәл қазір сахнаға шығатын өнерпаз Қырғызстаннан келіп отыр. Қарсы алып алайық. Мирбек Атабеков! Қош емес жерге! Мирбек Атабеков, Киргизстан! Құрметті достар, Мирбек Атабеков. Біздің негізі телекөрермендер Мирбек Атабековты біле қоймайды, таныс емес оларға, бірақ сүйтсе де Мирбектің әндері барлықтарыңызға таныс. Yeah. Әңгімемізді ары қарай Қызыл диванда жалғастырайық. Ендеше шапалақтарыңызбен Мирбекпен бірге диванымызға көшеміз. Кеттік. Кет, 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 кет. Ал Мирбек, бағдарламамызға қош келдің, қалай жеттің, мәшінімен келдің, самолетпен, ракетамен қалай болды өзі? Жақшылы жеттік. Біріншіден Қырғызстандан жалпы қазақ еліне сіздерге ұсық салам. Қазақ елі негізі қырғыздарға аябай ең жақын халық. Біздің телевиздағы, сөзіміздағы, көзіміздағы, кебетіміздағы, жүзіміздағы бардық оқшош. Қада салттарыңызда оқшош, бір туған шылық мәмеледе абдан жақшынақай бір сезімдермен келі отырам, барыңыздарға салам. Бәрекелді, қазақ қырғыз бір туған дейді. Негізі таныстырып өтейік, Мирбек Атабеков, менің ойымша, былайша айтқанда, Қырғызстанның халық әншісі десек те болады, Қырғызстанның халық композиторы. Оған қоса қазіргі таңда тіпті Қазақстанның да бірер әндерін жазып тастаған халық композитор десек те болады. Сіздер естіп жүрген көптеген әндерінің авторы осы Мирбек Атабеков. Қандай әндер екенін дәл қазір білеміз. Чоң рахмат, әме кішіне Қазақстанға келіп мақтанып қояйын, рұқсат берсеңіздер. Бияқта жараша береді мақтаныш. Көбелерларымды, әндерімді. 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 Бияқта көп әншілер ұрдашат. Қайрат Нұртас барыңыздар таныстар. Қайрат Нұртасты көрген адам бұна, қосыметтеп қойыңыздар. Ұшыл Бішкекке келгенде жақшы танышып қалғанбыз, абдан жақшы жігіт. Менің ұшыл Сұранам деген ұрымдырдап жүрет. Андан шықары Марсель деген ұшыл қырғызстандық бала. Біздің ұшыл Күндер жаңырат деген ұрымдырдайды. Күндер жаңырат, асыл жанымай деген әді. Асыл жанымай. Андан да, е. Әннің көптігі сонша есіне түсіре алмай отыр негізі, құрметті достар. Негізі Мирбектің бұл әндері біздің елімізде хит болып жүр шынында да. Айта кететін нәрсе, мені таңғалдыратын бір сұрақ бар да, осы айтады, біздің қазақстандық жұлдыздар Қырғызстанға барып ән сатып алады дейді да. Сонда қалай болады ол? Кәдімгідей ән базары бар ма, қалай өзі? Мына жерде 1 кг қызыл өрік, 2 кг асыл жанымай ма, қалай өзі? Жоқ, ал өрік бөріктерін білбеткем, қызыл өрік дегендер жөнде білем. Тамаша. Қызыл өрік менікі емес десе? Қызыл өрікті мүмкін базардан алса керектер. Бірақ, шын айтсам, менің ұрларымды көбіншесі жақсы балдар бар, келіп атайын ұшыл контракт түзішіп, ұшыл ұрдағанға атайын мүмкіншілік алышат, мен оларға рұқсат берем. Кейбіреулер атайын разычылық түрінде баяғы өздерінің разычылық сөздерін айтышат, кейбіреулер болса сұрауайлы ұрдашат. Сондай да болады, иә. Құрметті достар, егер сіздер байқаусызда немесе чисто случайно дейді ғой бізде халықта, қырғыздың әндерін естіп қалсаңыздар біздің әншілерден, тыңдап алыңыздар, барлығы заңды түрде, ешкімнен ұрлаған жоқ, солай ма? Иә, дұрыс. Иә. Құрметті достар, мінекей шынында да Еркебұлан айтып отыр, әдетте біздің әншілерге ренжитіндері бар да халықтың. Ойбай, мынау қырғыздың әні екен ғой, ойбай қырғыздан ұрлап алды, ойбай қырғыздан бүйтті сүйтті. Жоқ, шынында айтсам, ол негізі менің ойымша Мирбекпен біздің әншілердің, жалпы қазақ халқымен қырғыз халқының жақындығының белгісі деп ойлаймын, иә? Албетте, ешкімнен ұрдабайды, андай түсінік жоқ болуы керек біздің ортамызда. Себеп дегенде, әр бір ұрды біз жазғанда ұшыл көрермендерге, оқырмандарға түзден жетсін деп біз жазамыз да. Мен үшін мысалы қаншалық көбірек оқырман болса, ошоншолук мага жағымды болот да.
Ошон үчүн Казакстанда казак аңчылар ырдап атса, мен ырларымды. Мен үчүн бул жакшы нерсе. Яғни Мирбек үчүн анын өзү мәртебе, кызмет достор. Көрдүңүз бе? Так айта кететин нерсе. Жалпы азыр Кыргызстандан ән алып келип жатат го. Соң әннин растаможкасы кымбаттап кетипти го, шунбасы? Таможня союзга киргенде? Таможня союзга киргенде. Таможня союзга киргенде арзандайт, наоборот. Жалпы өзүңдү орундап жүргөн, жалпы биздин Казакстанда орундалып жүргөн әндерди айтып кетсең. Менин чыгармамда Кыргызстанда мени популярдуулук популярдуулукка жеткирген чыгармалар көп. Ал ырларды дагы Казакстанда да ырдап жатышат әндерди. Эми ал ырлардын аттарын айтсам, балким кээ бирөө түшүнбөй калышы мүмкүн. Сиздердин талабыңыздарга байланыштуу ырдап берейин. Орундап берейин дейди. Күндөр жаңырат, күнөсүз бирөө сагынат. Күтүп зарыгат, көргөндө көздөр чагылат. Сүрдөп барыштан, сүйүп алыстан, сүрөтүн карап жалынат. Ойлор жарышкан, курчап алышкан. Оу, ай-ай, асыл жансың ай, айдын нурундай жанып турдуң ай. Оу, ай-ай, асыл жансың ай, айдай жаркырай, аздан калкып ай. Берекелди. Таң бир керемет, керемет ән Кайрат Нуртастың әнінде. А мен болса сені жүрегіме сақтап алдым. Өмірімнің арты көремін сені ардағы. Бәрекел, құрмет достар, мінекей Кайрат Нуртастың да. Мына бүгін сені көргені келдім. Сүйөрүңдү мени билгени келдим. Бирге жаныңа мен жүргөнү келдим. Ушуну жакшы болобу, жанымага жагасың, жалым болуп жанасың. Жымыңдаган көздөрүңдөн ананайын. Мереке келди. Курмат достор, жаңа гана тамашалаган әндериңиз жакында чыгат скоро Казакстандан. Мереке келди. Курмат достор, казак кыргыз бир тууган дейди. Мынекей негизи биздин тилибиз де уксас. Байкадың ба? Мінекей оңайлықпен әңгіме қозғап отырмыз, сұхбаттасып отырмыз. Негізі біздің тіліміздің айырмашылығы қандай, қалай ойлайсың? Емес, сіздерде бізде кошка деп айтса, сіздерде коска деп айтылады да. Ш мен С-ның айырмасы бар болуш керек. Анан Ж мен Ж-ның айырмасы бар. Ж мен Ж-дің, иә. Негізі біздің Мейірбек Айқын мен де дос, иә. Айқын да сенің бірер әніңді орындады. Қайсы ән еді? Ел тілегі. Ел тілегі? Ел тілегі. Қалай, қалай, кішкене шағын фрагмент. Бәрекелді. Ал дәл қазір ондай болса, Айқынға сен ән берген болсаң, дәл қазір біз Айқыннан өшіңді аламыз. Мінекі біздің алдымызда Айқынның өлеңі тұр. Яғни қазақтың әні, Айқынның әні, осыны қырғызша айтып шығасың. Келістік пе? Қандай ән қазір хит болып жүрген Айқынның ең мынандай больный жерден ұстайық та? Асылым. Асылым. Кеттік. Сонымен қадірлі достар, Мейірбек Атабековтың орындауында қазақтың әні қырғыз тілінде. Эксперимент. Кеттік. Қалай болады екен? Көргім келеді сені, көздеріңдің жалыны арбайды мені. Сені істе, сезімдерім арнап, махаббат жалынын бір татсам деймін. Асыл еркен, жарық берчі жашомо жанымдайым.
жанып турчу күндөй болуп ардайым. Чаштыгымдын гүлү сага арнайым. Жанымда бол жаркылдаган ардагым. Асылым, ашыгым, айтсаңчы мага ачыгын. Кайдан истейм сени? Асылым, ашыгым, айтсаңчы мага ачыгын. Кайдан издейм сени? Құрмет достар, Дуғол Шоколад бағдарламасында ерекше адам, біздің досымыз, бауырымыз Мирбек Атабеков. Қырғыз-қазақ бір туған. Дуғол Шоколад ұсынған. Рахмет. Ал дәл қазір Дуғол Шоколад сахнасында Мирбек Атабековтың орындауында керемет әдемі ән қабыл алыңыз. Says